Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Назарларыңызға сабақты зерттеудің тиімділігіне байланысты сабақты зерттеудің қорытындысын таныстырғалы отырмын. Жалпы сабақты зерттеу мұғалімдерге өз тәжірибесіне терең үңілуге, өзінің оқытудағы оқушыларға ықпалы қандай деген сұраққа жауап алуға, мұғалімдік өзіндік болжамы мен оқудағы шынайы жағдай арасындағы айырмашылықты өлшеуге мүмкіндік береді. Жалпы оқушылардың сабаққа деген қызығушылығының артуы байқалады. Жеке мұғалім тәжірибесін жетілдіруге көмегін тигізеді. Мектеп қауымдастығындағы мұғалімдер арасындағы өзара ынтымақтастық күшейеді және мектептің білім сапасының артуына септігін тигізеді. Назарларыңызға Нұрмолда Алдабергенов атындағы орта мектеп аясындағы 9 Б сыныбында 27 қыркүйек пен 30 қазан аралығында жүргізілген зерттеу жұмысының нәтижесін таныстырғалы отырмын. Жалпы зерттеуді бастамас бұрын зерттеу құрамын жасақтау, қызметтерін бөлу, ата-аналардан зерттеуді жүргізуге рұқсат қағазын алу, оқушы үні, оқушылардан алынған сауалнама, сынып жетекшісінің сыныпқа берген мінездемесі, былтырғы оқу жылындағы білім сапасы, мектеп психологының зерттеу қорытындысы, зерттеуге дейінгі сабақтардың өтілу барысы жөніндегі зерттеу тобының сабақтарға қатысу парақтары, зерттеу сабақтары өткізілетін кабинетпен және зерттеу тақырыбын анықтау жұмыстары жүргізілген болатын. Зерттеу тобы жасақталып, құрамы бекітілді. Бұл жерде математика, химия, информатика, көркем еңбек пәнінің мұғалімі, қазақ тілі және тарих және сынып жетекші, мектеп психологтары және мектебіміздің үйлестірушісі және директордың әдістеме жөніндегі орынбасары қатысқан болатын. Жалпы 9 Б сыныбында жүргізілген lesson study бойынша жүргізу жоспары бекітіліп, АБС оқушыларын анықтап алған болатынбыз. Жұмыс барысында 4 тізбектелген сабақ өткізілді. Бірақ бұл сабақтар әртүрлі пән болғандықтан әр пәннен бір сабақтар жоспарланды. Тек тарих пәнінен ғана 2 сабақ өткізілген болатын. Енді осы зерттеу төмендегі суреттерден қарап отырғандарыңыздай, бұл жерде оқушылардың сабақ барысындағы көріністері, зерттеу сабақтары барысындағы және сонымен қатар зерттеу сабағы аяқталғаннан кейінгі әріптестерімізбен жүргізілген талқылау жұмыстары бейнеленуде. Жалпы зерттеуге қатысты ұйымдастыру жұмыстарының барлығы WhatsApp желісінде және Zoom платформаларында жүргізілген болатын. Себебі мектебіміздің өзі қазіргі таңда 2-3 ауысымда оқып жатқандықтан бізде көбінесе мұғалімдердің әртүрлі уақытта жұмыс жүргізуіне байланысты бізге осы WhatsApp желісі мен Zoom платформасы тиімді болып саналды. Зерттеудің негізгі қадамдарына тоқталсам, зерттеу жоспарына сәйкес сабақтарды өткізу, әр пән бойынша 4 зерттеу сабақтары өткізілді. Зерттеу сабақтарынан кейінгі талдау жұмыстары жүргізіліп, АБС оқушыларына әсерін талдап, келесі сабаққа ұсыныстар мен өзгерістерді назарға алу жұмыстары атқарылған болатын. Зерттеу сабақтары аяқталған соң құжаттарды рәсімдеу, топтастыру, жинақтау жұмыстары жүргізілді. Жариялануы осы педагогикалық кеңесте және сіздерге осы YouTube желісімен таныстырғалы отырмыз. Жалпы зерттеу барысында бізде зерттеу сабақтары өткізілген кезде бір ерекшелігі зерттеуге кабинет, зерттеу сабақ кабинеттерінде өткізілсе, сонымен қатар Zoom платформасы арқылы басқа да аудан мектептері, сонымен қатар облыс мектептері және Жетісударының орталығы, сонымен қатар Мұхтар Арын атындағы магниттік мектеп әріптестерімізде көріп отырған болатын. Әрбір сабақтан кейін кері байланыс міндетті түрде алынып, талдау-талқылау жұмыстары жүргізілді. Енді осы жерде бізде ең маңызды нәрсе бұл АБС оқушыларына сабақты зерттеудің әсері қандай болды. Яғни бұл жерде бізде А деңгейіндегі оқушы сабақта көшбасшылық қасиеттері төмен, сабақта тек өзінен тікелей сұраған кезде ғана жауап беріп, сол дағдысында қалып қойған болатын. Зерттеу барысында А деңгейін зерттеудің 4 сабағы жүргізілген уақытта бірдей дерлік әсері болмады.
тек мына Қазақстан тарихының сабақтарында ғана өзін көрсете алды. Топтық тапсырмаларда және жақын арадағы аймаққа жады арқылы өзара сыныптастарына әсері байқалды. Бұл әрине тек тарих сабағында ғана байқалды. Және Б деңгейіндегі оқушы сол деңгейден ілгерілеу тек математика пәнінен байқалған болатын. Оқушының осы зерттеу сабағында өзін ерекше көрсете алды. Жалпы математика пәніне деген қызығушылығының жоғары екенін де байқалған болатын. Жалпы әртүрлі пәндермен жүргізілген зерттеу сабақтары бізде С деңгейіндегі оқушыға өте жақсы әсер етті. Себебі оқушы зерттеу сабақтарының бәріне де белсене қатысты. Тақырып, оқу мақсатына сәйкес берілген тапсырмаларды қызығушылықпен орындап, Б деңгейіне дейін көтерілді. Жалпы Қазақстан тарих пәнінен өткен соңғы зерттеу сабағында оқушыда көшбасшылықта қабілет байқалып, өзіне деген сенімділігі арта түскенін анықтаған болатынбыз. Енді зерттеу қорытындысы бойынша алдағы уақытта мектеп аясында жүргізілетін әріптестерімізге және өзімізге де алатын ұсыным ретінде ұсыныстарды төмендегідей ретпен сіздерге таныстырғалы отырмын. Жалпы зерттеу 9-шы Б сыныпқа сабақ беретін әртүрлі пән мұғалімдерінен жинақталған соң, пәннің ерекшеліктеріне орай қиыншылықтар туындады. Сабақты зерттеу сапалы, нәтижелі болу үшін нақты бір әдіс тәсілді алған дұрыс деген қорытындыға келдік. Себебі біз жоғарыда айтып өткендей сараланған тапсырмалар беру арқылы оқушылардың сабаққа деген қызығушылығын қалай арттырамыз деген тақырып аясында жұмыс жасаған болатынбыз. Сондықтан біз саралау тапсырмалар кезінде бір әдісті ғана емес, бірнеше әдістерді қолдандық. Бірақ бұл біздің зерттеуімізге жаңағыдай ойымыздағыдай нәтиже бере қойған жоқ, күтілетін нәтижеге бағытталған нәтиже бермеді. Сондықтан алдағы уақыттағы зерттеу жұмыстарын жүргізетін әріптестерімізге нәтижелі болу үшін нақты бір әдіс тәсілді немесе бірнеше 3 әдісті таңдап алған дұрыс деген қорытындыға келдік. Сол әдістер аясында зерттеуді жүргізу керек деген шешімге келген болатынбыз. Мүмкіндігінше зерттеуді өзара жақын пәндер, қоғамдық гуманитарлық бағыттағы және математикалық жаратылыстану бағытындағы бойынша жүргізілген дұрыс. Зерттеуге қатысты сапалық техникалық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілуі, ноутбук, видеокамера деген сияқты түсіруші, дыбыс шығарушы колонкалардың болуы бұл да үлкен әсерін тигізеді екен. Және нақты бір кабинетте бекітіліп өткізілуі. Жалпы зерттеудің жұмысын әкімшілік тарапынан міндетті түрде бақылауға алып, жүргізген тиімді деп ойлаймыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.